Армысыздар, қадырлы көрермен қауым. Эфирде тәртіп хабары және оның жүргізушісімен Айгос Исмагулова. Алдымен қылмыстық атқару жүйесі департаментінде бір аптада орын алған оқиғаларға шолу жасайық. Пробация қызметінде есепте тұрған құқық бұзушы жалпы режимдегі колонияға қайтарылды. Ақмола облысындағы пробация қызметінде есепте тұрған құқық бұзушы жазаны өтеу шарттарын қасақана бұзған. Осылайша бас бостандығын шектеу түріндегі жаза мерзімнің қалған бөлігін колонияда өтейді. 30 жастағы ақмолалық ұзақ уақыт ұрлықпен қасақан айналысқан, бірақ әр жолы құтылып кетіп отырған. Ауыл тұрғындарымен келісіп, олар қылмыскерге аяушылық танытып, мәмілеге келіп отырған. Тағы бірде достарымен отырыстан соң мас болған ол көршісінің жылқысын ұрлап кеткен. Абырой болғанда сатып үлгермеген. Жоғалған жылқының иесі бірден Нұрманның ұрлық жасағанын түсінді. Петропавл қалалық сотының шешімімен ол 3 жылға бас бостандығына шектеу қойылды. Жазасын Ақмола облысы бойынша пробация қызметінде жазасын өтеуі тиіс еді. Бірақ ол бұл жазаны қаперіне ілмегенге ұқсайды. Нұрман заң талаптарын бұза бастайды. Тіркеуге уақытылы бармай, қоғамдық жұмыстарға үнемі кешіккен. Кейін баруды мүлдем қойған. Ақмола аумақтық пробация бөлімі Нұрманның өтелмеген бас бостандығын шектеу жазасын ауыстыру туралы сотқа шағымданды. Осылайша пробация қызметінің шағымы қанағаттандырылып, бір жыл үш ай мерзімге бас бостандығынан айыру шешімі шықты. Тіл тигізгені үшін 80 сағатты қоғамдық жұмысқа тартылды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 378-ші бабының бірінші бөлігі бойынша жақсы аудандық пробация қызметінде есепте тұрған жазасын өтеуші билік өкіліне тіл тигізгені үшін 80 сағатты қоғамдық жұмыстарға тартылу жазасына кесілді. Полиция бөліміне жақсы ауданның тұрғынынан оның пәтеріне белгісіз біреулер басып кіруге әрекет етіп тұратқаны туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына келген кезде жедел топ бір-бірімен қатты дауласқан екі жігітті кезіктірді. Аудандық полиция бөлімінде жағдайды талқылау барысында олардың бірі Алик мас күйінде полиция қызметкеріне дөрекі сөздер айтқан. Бұзақы дөрекілігін тоқтатпаған. Осылайша ол өзінің қызу қандылығын қолына сыпырғыш пен күрек арқылы тыйып жатыр. Айта кетейік, жыл басынан бері Ақмола облысы пробация қызметінің есебі бойынша 123 жазасын өтеуші қоғамдық жұмысқа және бас бостандығы шектелген 1894 жазасын өтеуші мәжбүрлі еңбекке тартылды. Қазір жергілікті атқарушы органдардың қаулысымен айқындалған нысандарда 36 сотталушы қоғамдық жұмысқа және 942 жазасын өтеуші мәжбүрлі еңбекке тартылған. Қадірлі көрермен қауым, тәртіп хабары бағдарламасының жедел жаңалықтар легі осындай. Жазасын өтеушілер де білім алуға құқылы. Бұл туралы жүргізуші Сабина Жамшитова баяндайды. Арнадан алыстамаңыздар. Теміртордың аржағында жазасын өтеп жатқандар да қоғамның ажырамас бір бөлігі. Олар бостандықта болып жатқан жаңғырту процестеріне белсене араласулары тиіс. Жазасын өтеу кезінде олар да білім алуға құқылы. 5-ші қазан ұстаздардың кәсіби мерекесі. Атбасар колониясы жанындағы мектеп директорының оқу-тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары Любовь Жуйкова да төл мерекесін атап өтті. Ол 2006 жылы білім мекемесі құрылғаннан бері өмірінің көп бөлігін осы жұмысқа арнады. Оның педагогикалық еңбек өтілі 37 жыл. Придя сюда в школу, я работала математиком. Осы мектепке келгеннен кейін мен математика пәнінің мұғалімі болып қызмет атқардым. Уақыт өте келе 2013 жылы мен мектептегі оқуысының меңгерушісі болып жұмыс істей бастадым. Әрине жұмыс өте жауапты. Мен ұзақ жыл жұмыс істеп өз мақсатыма жеттім деп ойлаймын. Бұл істе қолдау білдірген ұжымыма алғысымды білдіремін. Қандай жағдай болсам да ұжымым мені барлық жағынан қолдады. Атбасар колониясы жанындағы мектептің негізі 2004 жылы қаланды. Осы уақыт аралығында негізгі және жалпы орта білімі жоқ көптеген сотталғанға білім берді. Қазір 64 жазасын өтеуші оқиды. Біздің мекемеде мектепке барлығы өз еркімен барады. Тіпті жасы 30-ға келсе де білім алмағандары бар. Қалай болған күнде де білім алу қажет. Любой Жуйкова сынды мұғалімдердің қажырлы еңбегінің арқасында мектеп қабырғасында жазасын өтеушілер білім алып, кейін бостандыққа шыққанда өмірін өзгерте алады.
Біз олардың біздің мекеме қабырғасынан сауатты әдепті болып шығу үшін бар күшіміз саламыз. Мекеме қабырғасындағы мұғалімнің жұмысынан ләззат аламын. Оқу жылы аяқталғаннан кейін аттестат алған кезде алғыстарын білдіріп, біз осы мектепте оқығанымызға және бостандықта жүріп алмаған білімді алғанымызға қуаныштымыз деп жатады. Оқушыларымыздың осындай бір сәті қуантады. Өткен жылы 17 жазасын өтеуші мектеп бітірді. Олар әрі қарай білімдерін колледжде жалғастыруда. Бұдан бөлек, номер бірінші мекеме жанынан 2005 жылдан бастап аграрлы индустриялы колледж жұмыс істейді. Бүгінде мұнда 120 сотталушы білім алып жатыр. Занятия происходит у нас ежедневно. Сабақтар күн сайын өтеді. Аптасына 5 күн біз теориялық сабақтар өткіземіз. Аптасына 3 рет практикалық жаттығулар өтеді. Теориялық оқуды тапсырғаннан кейін барлық арнайы пәндер бойынша мемлекеттік емтихандар, сонымен қатар практикалық оқулар өтеді және соның негізінде оларға біліктілік разряды беріледі. Колледжде сотталғандар ұстаз, слесар, дәнекерлеуші, электромонтер, тігінші, аспаз мамандықтарын алады. Оқу аяқталғаннан кейін оларға мемлекеттік үлгідегі дипломдар беріледі. Мектепте және колледжде білім беру процесін 22 педагог жүзеге асырады. Наша профессия повар открыта. Аспаз мамандығы номер бірінші мекемеде жақында ашылды. Мұнда аспаздарды дайындайды. Олар алдымен кабинеттерде теориялық дайындықтан өтеді, ал практика асханада жүргізіледі. Олар мұнда теориялық оқытуда алған дағдыларын пысықтайды. Бізде толық топ бар. Онда 20 адам оқып жатыр. Колледжде мамандық алу жазасын өтеушілердің бостандыққа шыққаннан кейін лайықты жұмыс табу мүмкіндігін арттырады. Тәжірибе көрсеткенде диплом алғаннан кейін олар колонияларға сирек оралады. Қадірлі көрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Әр сейсенбі сайын сағат кешкі 17:00-де Көкше телеарнасынан біздің хабарымызды жіберіп алмаңыздар. Амандықта жүздескенше.